Валли бұл мультфильм шыққанға дейін көптеген жылдар бұрын ойластырылған. Жоба бойынша мұндай ұзақ жұмыс мағынасы болды. Валли мультфильмі туралы сіз білмеген барлық нәрсені сізге алдағы минуттарда айтып беремін. Бұл қызықты және танымды болады. Менің есімім Алишер, бұл кино әңгіме. Ал біз бастаймыз. Валлидің аты мынаны білдіреді. Әмбебап аннигилятор ландшафттық жарық интеллектуалды фильмнің орыс тіліндегі нұсқасында. Роботтың толық түпнұсқалық атауы West Allocation Load Lift Air Class. Оны былай аударуға болады: жер классындағы қоқыс тиегіш. Валли роботы туралы мультфильм жасау идеясы 1994 жылы Pixar студиясында пайда болды. Және бұл идея шыққан сәттен бастап фильмнің премьерасына дейін 14 жыл өтті. Фильмнің идеясы 1994 жылы Джон Лассетер мен Пит Доктор және Джо Ренфтер арасында болған әйгілі кешкі астан шыққан. Ойыншықтар хикаясы аяқталуға жақын еді, және жазушылар алдағы жобалардың идеяларын талқылау үшін бірге отырды. Осы кешкі астан осындай мультфильмдер дүниеге келді. Валли, Фликтің шытырман оқиғалары, Құбыжықтар корпорациясы және Немоны табу. Эндрю Стэнтон мен Пит Доктор ойыншықтар хикаясы аяқталмай тұрып фильмнің сюжеті туралы айтып берді. Бірақ түсірілім Стэнтон Немоны табу бойынша жұмысты аяқтамайынша басталған жоқ. Фильмнің DVD және Blu-ray дискілеріндегі қосымшамаларда сипатталғандай, Аксиома кемесінің бастапқы тұрғындары роботтарды қатыгездікке бейім корольдік отбасы басқаратын келімсектер болу керек еді. Алайда Эндрю Стэнтон ақыры келімсектермен идеядан бас тартты. 7 жылдан астам уақыт бойы адамдардың ғарыштағы эволюциясын алғашқы тұжырымдамаларының бірі олар желе тәрізді, сүйексіз, аяқсыз, мөлдір жасыл желе тәрізді тіршілік иелеріне айналады деген идея болды. Аксиома жолаушылардың дизайны жасыл желе тәрізді тіршілік иелерінен берік және ақырында үлкен сәбилер тұжырымдамасына қарай өзгерді. Тазалаушы роботтардың қолдарын жасауға арналған үлгілер Pixar студиясындағы дәретхана кабиналарын тұтқаларынан салынды. Фильмнің тизерінде Бразилия фильміндегі Майкл Кэмонның түпнұсқа музыкасының бір бөлігі бар. Майкл Кэмон сонымен қатар Супер отбасы фильміне музыка жазуға қатысты, бірақ ол фильм түсіріле бастағанға дейін өмірден өтті. Валли фильмі жүрек талмасынан қайтыс болған 27 жасар аниматор қызметкері Джастин Райтқа арналған. Джим Рирден Валли фильмінің анимациясында жұмыс істеу үшін Симпсондар сериалының режиссер қызметінен кетті. Фильмдегі роботтардың көпшілігін актер Бен Бёрд өзі жасаған механикалық дыбыстарды қолдана отырып дыбыстаған. Бұл туралы кейінірек айтамын. Жемчужина космического флота Бионел зовет в 5-летний круиз. Бұл фильм шынайы актерлік шеберлікті пайдаланған алғашқы Pixar жобасы болды. Ашылу сахнасында қоқыс таулардың үстіне салынған жел турбиналар мен атом электростанциялары көрсетілген. Бұл адамзаттың кеш болғанша ешқашан таза энергияға ауыспағанын білдіреді. Валли 60 және 80 жылдардағы көптеген заттарды, соның ішінде Hello Dolly фильмінің бейне кассетасын, кубик Рубик текшесін және тіпті Понг ойыны бар Atari 2600 жинайды. Бұл заттардың жасалғанына 8 жыл өтсе де, олар әлі күнге дейін жұмыс істеп тұр. Валлиде Zippo отықтарының толық жинағы бар, және олардың кейбіреулері 700 жылдан кейін де жұмыс істейді. Бұл Zippo өнімдерінің танымал сапасына сілтеме екені анық. Валли 6 Оскар сыйлығына ұсынылған алғашқы Pixar фильмі. Бұл оны бірдей номинацияларды алған жалғыз анимациялық фильммен байланыстырады. Красавица и чудовище 1991 жылғы. Қызықты факт, Еваны түпнұсқада дыбыстаған Элиса Найт актриса емес, Pixar қызметкері. Диалогсыз таза визуалды оқиғаны баяндау мүмкіндіктерін зерттеу үшін Эндрю Стэнтон мен Pixar командасы Чарльз Чаплин мен Бастер Китон қысқа және толық метражды әрбір фильмін көрді. Күн сайын шамамен 18 ай бойы түскі ас кезінде. Еваның алғашқы 3 адам тілі неміс, жапон және суахили тілдері. Ол ақырында ағылшын тіліне ауыспай тұрып осылай дейді. Адамдар тұратын кеме аксиома деп аталады. Логика мен математикада аксиома бұл даусыз немесе қарапайым нәрсе. Фильмнің сондағы титрдағы монтаж өткен дәуірдің өнерін тарихи ретпен қайта жаңғыртады. Үңгір суреттерінен басып, содан кейін Египет, Грек, Рим, Ренессанс арқылы өтіп, содан кейін Винсент Ван Гог, Жорж Сора және Огюст Ренуар сияқты белгілі бір импрессионистерге еліктейді. Ол ертедегі компьютерлік ойындар стиліндегі роботтардың суреттерімен аяқталады. Кинематографиялық көрініске қол жеткізу үшін Pixar аниматорлар фильмге 1970 жылдардағы пановизион камераларын түпнұсқалық жұлдызды соғыстарды түсіру үшін пайдаланғандарға ұқсас әсерлерін әкелді және оның қандай болу керектігі туралы түсінік алу үшін бірнеше кадрлар түсірді.
Режиссердің жұмысында Эндрю Стентон линзаларға еліктеу арқылы көрнекі әсерді жасауға көбірек күш жұмсады. Фокустың тартылуының бір мысалы супермаркет сахнасында Валиді сауда арбалары басып жатқан кезде және объектив есіктегі Валидің жақыннан ұлғайған кезде сюжет бір сәтке бұлыңғыр болып қалады. Фильмде сонымен қатар жарықтың жарқырауы және алдыңғы және фондық фокустың көптеген өзгерістері бар. Hello Dolly фильмнен түсірілген көріністі жасау үшін ғашықтар қол ұстайды. Фильмнің түпнұсқа материалы пайдаланылады. 1969 жылы жақындатып түсіру мүмкін болмаған. Сондықтан Pixar кесінді үлкейтуге рұқсат алды. Режиссер Эндрю Стентон неліктен 1969 жылы шыққан Hello Dolly фильмінен үзінділерді пайдаланғанын түсіндірді. Hello Dollyге жеткенде Put on you Sunday Glosses өлеңді естідім және бірінші сөздің керемет екенін түсіндім. Ал сіз білесіз бе бұл өлең не туралы екенін? Бұл өлеңде екі жігіттің соншалықты аңғал болғанын, олар ешқашан кішкентай қаласын тастап кетпегенін және олар жай ғана үлкен қалаға бір түнге барып қызды сүйгісі келгенін туралы. Сондықтан бұл менің басты кейіпкерім. Фильмді көріп отырғанымда тағы бір әнді тауып алдым. It is only take a moment. Бұл өлеңде екі ғашықтың қол ұстасып жатқанын көрдім. Бұл менің басты кейіпкерім үшін мен сені сүйемін деген сөзді айта алмай-ақ жеткізудің тамаша тәсілі екенін түсіндім. Валли мен Еваның соңынан ерген шансорғышта роботтық әннің нұсқасы бар. Put on you Sunday Glosses. Джерри Херман оның әнін қалай және неліктен қолданатынын түсінбей, фильмде қолдануға рұқсат берді. Олардың фильмде қалай жұмыс істейтінін көрген ол, оны жай ғана тамаша деп атады. Аксиомадағы қалдық бөлімдегі алып қалдықтарды бөлуші көтергіштері West Allocation Load Lifter Валла деп аталады. Валли атындағы E әріпі жер класын білдіреді, яғни Earth RA бұл жерде аксиоманы білдіреді. Аксиом. Валли бүкіл фильмде if атауын екі рет дұрыс айтады. Алғаш рет if диагностикалық зертханада, ал Валли күту орталығында күткенде ғарышта. Екінші рет Валли if деп айтқан кезде ол Еваға өз орында қалуды сұрайды, ал өзі оған өрт сөндіргіштің көмегімен барады. Назар аударыңыз, едендегі жолдар аксиомалар түспен кодталған. Адамдар үшін ашық көк, жұмысшылардың роботтар үшін ақ және басқалар үшін қызыл. Валлидің кейіпкері ТС кемесінің парадоксын ықтимал мысалын білдіреді. Бұл оқиға басталғанға дейін түпнұсқа Валлидің әрбір бөлігінің өзімен ауыстырылғанын білдіреді. ТС парадоксының қатысты негізгі мәселе, егер бастапқы объекттің барлық құрамдас бөліктері ауыстырылса, объект сол объект болып қала ма? Фильмде бұл туралы ешқашан нақты айтылмаса да, жерді тазарту тұжырымдамасы роботтардың 5 жылдық жұмысынан кейін барлық қоқыс ықшам пішінге қысылып, содан кейін олар екінші кезеңге өтіп қоқысты өртеп жіберу тиіс болу керек еді. Олар мұны ешқашан жасай алмады, өйткені қоқыс тым көп болды. Сондықтан Валли 100 жылдан кейін де сол жұмысты жалғастырды. Шын мәнінде қалған роботтар өшірілді, ал Валли кездейсоқ тірі қалды. Оны осылай айтайық. Көп жылдық тәжірибесінің арқасында ол хабарлыққа ие болды және өзі жинаған қосалқы бөлшектерден өзін жөндеуді үйренді. Валли бір көзін жүк көлігінің ішінде ауыстырған кезде, оң жақта Валли үйіне жинақтаған сары BNL аккумулятор жинағы арқылы электр қуатын алып жатқанын көруге болады. Сіз байқамаған шығарсыз, бірақ Валли пернетақта баяу басатын роботпен кездескенде, пернетақтада бірнеше рет қайталанатын бірліктер мен нөлдер ғана көрсетілген. Компьютер тұрғысында бұл қосылу және өшірілу дегенді білдіреді. Бұл екілік деп аталатын белгілі компьютерлік кодта қолданылатын жалғыз таңбалар. Өндіріс кезінде өрт сөндіргіш сізді ғарышқа жібере ала ма деген көптеген пікірталастар болды. Pixar бұл мәселеде ғалымдарды шақырып, кейбіреулер атмосфераның болмауы ешқандай реакция тудырмайды деп дауласса, басқалар қысымшынымен өрт сөндіргіште болады дейді. Бұл аргументті шешу үшін біз ғарышқа сапар шегіп, бөлінген бюджеті толығымен құрттық деп әзілдеді Ангус Маклайн. Комментаторлар өсімді ғарышта 1 секунд болса өмір сүре алатыны туралы дауласады. Олардың барлығы Ева қандайда бір ауа көпіршігін жасай алады және Валли оны кеудесінен шығарған кезде бірден зауытқа жабысады деген қорытындыға келеді. Бірақ фильмде Валлидің герметикалық тығыздылығы туралы ешқашан талқыланбаған. Сілтемелер. Автопилотты авто деп бағдарламаған хаттама A113 деп аталады. Бұл көптеген Pixar аниматорлары оқыған Калифорния өнер институтындағы анимация сыныбына сілтеме. Ева зердейтін жүк көліктерінің бірі Pixar фильмдерінің көпшілігіндегі кездесетін ойыншықтар тарихы фильмдегі пицца планетасы жеткізу көлігі.
Ева роботының дизайны iPod, iMac және iPhone сияқты өнімдерді жасаған атақты дизайнер Джонатан Айв жасаған. Мен ойымша сіз оны стилін Ева бейнесінен бірден көрдіңіз. Фильмде әдетте Apple компьютерлеріне көптеген сілтемелер бар. Валли күнмен толық зарядталғанда ол 1996 жылдан бері көптеген Macintosh компьютерлері шығарған жүктеу дыбысын шығарады. Валли сүйікті фильмін күн сайын кешке iPod'тан көреді. Зұлым автопилотының дауысы Apple Macintosh мәтінді ойнату жүйесімен ұсынылған. Валлидің эволюциясы ретінде Еваның дизайны төртбұрышты бежеві Apple II-ден басталатын iMac дизайнның эволюциясына ұқсас. Apple компьютер компаниясының негізгі қалаушы төрағасы және бас директоры Стив Джобс 2005 жылы Disney сатып алғанға дейін Pixar компаниясының бас директоры болды және Disneyдің акционері және директорлар кеңесінің мүшесі ретінде ол 2011 жылы қайтыс болғанға дейін компанияға белсенді түрде қатысты. Бір қызығы World of Warcraft ойынында инженерлер үшін арнайы Мали есімді пошташы робот бар. Көптеген адамдар короткое замыкание фильмдегі робот кейіпкерлері Валли мен Джонни Файв арасындағы ұқсастарды байқайды. Фильм постерінің дизайны дейін ұқсас. Валли жерді тастаған кезде тастайтын соңғы қоқыс бұл Кеңес одағы ұшырған алғашқы жерінің жасанды серігі Спутник 1. Ол 1957 жылы жер орбитасына шығарылған алғашқы жасанды нысан болды. Капитанның борттық компьютермен төбелесіп жатқан көрінісі Штраустың музыкасына жазылған. 2001 жылғы ғарыштық Одиссей фильміне сілтеме. Бұл фильмдегі Твинки мен тарақаннан аман қалуы, бұл дүние бітсе де екеуі де аман қалады деген мифке сілтеме. Сюжеттік тақталардың орташа саны, яғни Pixar фильмдерінде қолданылатын фильмдерді жасауға көмекші ретінде қызмет ететін сызбалар атап айтқанда әдетте шамамен 75 мыңды құрайды. Осы фильм үшін 125 мың пайдаланған. Режиссер Эндрю Стентон фильмінің басты тақырыбы иррационалды махаббат, бәрін соның ішінде бағдарламауды жеңе алады деп сендірді. Мүмкін сіз мұнда басқа мағынаны көрдіңіз. Комментарийде жазып кетсеңіз болады. Валлидің көзі режиссер Эндрю Стентонға Окленд Атлетикс командасының Бостон Ред Сокс командасына қарсы ойынын тамашалаған кезде берілген дүрбіден шабыттанды. Стентон дүрбінің назарын аударып алғандықтан бірінші иннингті түгел өткізіп алған. Иннинг бұл ойын кезеңі. Аксиоманың дизайны ішінара круиздік желіден және Лас-Вегастағы бірнеше курорты қонақ үйлерден шабыттандырылды. Режиссер Эндрю Стентон түсініктемесіне сәйкес бұрынғы аксиом капитандарының есімдері мен карикатуралар Pixar сценарийін жазу тобының мүшелеріне берілген. Әрбір капитан үшін көрсетілген жылдар қызмет ету мерзімін өтірмен жылжумен көрсетеді және өмір сүру ұзақтығын емес, өйткені жылдардың бірі-біріне сәйкес келуі жоқ. Орташа қызмет ету мерзімі 135 жыл, капитанның жұмыс істеген жылы барлығы 666 жыл. Портреттерде автопилот шағын өлшеммен жасалған. Жарық және әрбір келесі капитан сайын жарқыраған сезімді капитандарды автопилотқа тәуелділікпен бірдей жылдамдықпен артады. Бұл автопилотты пайдалану мен белсенді жүргізу арасындағы корреляцияны көрсетеді. Валли мультфильмдегі роботтардың көпшілігін Бен Бёрд өзі жасаған дыбыстарды қолданған. Ол фильм үшін 2,5 түрлі дыбысты жазды. Бұл жұлдызды соғыстар фильм үшін орташадан 2 есе көп және бұл Бёрдтің бір фильм үшін жазған ең көп дыбысы болды. Оның фильмдегі жұмысы 2 жылға созылды. Эндрю Стентон Бёрдпен кездесіп, одан фильмде жұмыс істеуден өтінгенде ол оған «Сен маған менің актерлік құрамының 80%-ын құрауың керек» деді. Айтпақшы, Бен Бёрд жұлдызды соғыстардың 3-ші эпизоды ситқыларының Кекало 2005 фильмінен жұмысты жаңа ғана аяқтаған болатын. Және әйеліне енді ешқашан роботтары бар фильмде жұмыс істегісі келмейтінін айтты. Pixar олардың фильмге қатысты идеяларын талқылағанда ол жаңа және қызықты деп санаған кезде өз ойын өзгертті. Айтпақшы, Бен Валли фильмнің көптеген дыбыстарын полигонда жазып алған. Концепциялық суретшілер қираған әлем туралы идеяларды алу үшін Украинадағы Чернобыль және Болгариядағы София қаласының суреттерін зерттеді. Көркемдік жетекшісі Антоний Кристов Болгариядан шыққан және ел астанасының қалдықтарды сақтауға байланысты қандай қиындықтарға тап болғанын білетін. Жәндіктердің шерткен дыбысы кісеннің тарылуынан пайда болды. Мұндағы цикадалар еноттардың жылдам дыбыстары болды. Жел дыбыстары сөмкенің кілемге тарту арқылы жасалды, ал Еваның лазерлық жарқыл дыбыстары жартылай Слинки ойыншығының әйгілі серіппесін түрту арқылы жасалды.
үй тараққанына және Валидің досына кеңсе суретшілері продюсер Хэл Роучтың және 2001 жылы Ғарыштық Одиссей фильмдегі Хэл 9000-ның құрметіне Хэл деп лақап ат қойды. Шатастырылған Рубик текшесін шешу үшін Еваға шамамен 4 секунд қажет болды. Бұл шамамен 2018 жылдың мамырында Феликс Земдекс орнатқан адам рекорды 4 секунд және 0,22 секунд уақытына сәйкес келсе де, 2018 жылдың наурызындағы жағдай бойынша робот үшін ең жылдам уақыт 0,38 секунд болды. 2021 жылы фильмді Америка Құрама Штаттарының ұлттық фильмдер тізілімінде сақтау үшін Конгресс кітапханасы мәдени-тарихи немесе көркемдік жағынан маңызды деп таңдады. Нәтижесінде $180 миллион бюджеті бар Валидің фильмі әлемдік кассада $525 миллион табыс табылды. Ал фильм ресми шығарылымы аяқталғаннан кейін әлде қайда танымал болды. Міне осындай оқиға. Бейнеролик ұнаса, лайк басып каналға тіркелуді ұмытпаңыздар.